Жамбыл облысында 200-ге жуық шаруа мен жұмысшылар меркедегі қант зауытын қоршау қалды. Айғайға басқан азаматтар өндіріс орнынан алашақтарын талап етіп шуласты. Жұрттың сөзінше директор 3,5 ай бұрын өткізген қызылшаның ақысын әлі бермей жүр. Ал кәсіпкерлердің бұл әрекетінен шаршадық деген диқандар биыл тәтті түбір егуден бас тартамыз дейді. Сонда 2,5 мың адам болып зауытты қоршаймыз қой. Зауытты қоршауға аламыз деп шу шығарған шаруалар күн түн демей тер төгіп, енді табанақы маңдай тердің ақысын ала алмай жүргендерін айтады. Сөздерінше ерте көктемде қарызға батып жүріп, тәтті түбірдің тұқымын сатып алып еккен екен. Кейін 250-ге жуық қожалық 126 мың тонна қызылшаны мергі қант зауытын өткізіпті. Келісімшарт бойынша зауыт диқандарға 90 күн ішінде ақшаларын беруі керек болған. Бірақ ақшаны специально бермей жатыр. Я болмаса оппозицияның адамдары деп ше, біздердің саясатпен шатағымыз қанша, біздер шаруамыз біздер. Дұрыс па солай шаруамыз қой? Біздер жұмыс жасаймыз қой? Егер де бір аптаның ішінде осы сөз қабылдамасақ келеміз қой? Сондай ақ талап тілегін айту үшін зауыт алдына жиылған 200-ге жуық жұрттың ішінде 2 айдан бері айлық жалақыларын ала алмай жүрген жұмысшылар да бар. Олар зауыт басшылығы айналдырған азғантайғана айлықтарынан табыс салығы зейнетақы қорына деп ақша ұстайтындарын айтады. Алайда барып тексерсе көк түйін жоқ болып шығыпты. Енді ереуілдеткен ел Қасым Жомарт Тоқаевтан көмек сұрап отыр. Қаншама халық тұрады, қанша халықтың қанша бала шағасы бар, неге соны әкім ойламайды, неге соны басшылар ойламайды? Әрине, олардың қалтасы толы. Депутат жолдастар, сіздер сонша халықтың қамын жеп, халықтың сөзін сөйлеймін деп отырсыздар ғой сол креслода. Алайда диқандар өздері еңбек еткен зауыт басшылығымен тілдеспек түгілі есігінен асып кіре алмады. Ақыры тілшілермен телефон арқылы тілдескен басшы барлық қарызды ақпан айының 5-нен кейін кезең-кезеңмен бере бастаймыз деп сендірді. Ал облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы жағдайды былай деп түсіндірді. Қазіргі күні мына қанттың бағасын төмендеп кетуі. Қазір нарықты бағада жаңағы оптым айтатын болсақ 150-140 теңгеден қазір қанысқа саудаланып жатыр. Енді төмен бағада сата алмайды ғой зауыт. Қазір зауыттың шаруаларға шамамен 1 миллиардтан астам берешегі бар, ал ол қаржыны қанша уақытта қайтарары белгісіз дейді диқандар. Сондықтан қаражат толық берілмейінше тәтті түбір екпейміз деп отыр. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.